түркістан облысында 5 жасар қызды зорлап кейін өлтірген педофил қара бүркіт түрмесіне ауыстырылды 48 жастағы сайдуллин ғайназаров қараша айының басында қостанай облысының төтенше жағдайлар жөніндегі мекемесіне ауыстырылды ол өмірінің соңғы күніне дейін түрмеде жағыз отырады педофилге түрмеде мәжбүрлі химиялық кастрация жасалады оған ә, либидосын төмендететін препарат айына кем дегенде бір рет салынады ғайназаров осы жылдың 42 айында 5 жасар еркежан нұрмаханды зорлап өлтіргені үшін сотталған аса ауыр қылмыс жасағанға дейін ол кісі өлтіргені үшін он жылға жоқ жазасын өтеп биылғы мамыр айының басында түрмеден босатылған оған сол кезде 3 жылға бас бостандығын шектеу жазасы берілген оның бостандықта жүріп жасаған қылмысы көпшілікті дүр сілкіндірді жоғалып кеткен еркежанды бүкіл ауыл іздеген марқұмның туыстарының айтуынша күдік бұрын сотталған көршісіне түскен оның қорасынан бірнеше рет пышақталған қыздың мәйіті табылды ал ата анасының айтуынша сотталушы ауыл тұрғындарымен бірге қосылып бес жасар қызды іздеген сот ғайназаровты өмір бойына бас бостандығынан айырып сонымен бірге марқұм баланың отбасына 100 миллион теңге төлеуге міндеттеді